Ел бойынша карантин талабына сай кәсіпорындардағы сақтық шаралары күшейді. Зауыт аймақтарында қосымша санитарлық бақылау бекеттері ашылып, жұмысшылардың денсаулығына мұқият тексеру жүргізіледі. Себебі адам денсаулығы бәрінен маңызды. Бұл 80 жылда тарихы бар ірі кәсіпорындардың бірі. 500 адам жұмыс істейтін мекеме мұнай өндіруге қажетті металл бұйымдарын шығарады. Індет өршіп тұрса да санитарлық талаптарды сақтай отырып жұмысын тоқтатпаған. Ол үшін барлық қызметкерлер күнделікті медициналық тексерістен өтіп, денсаулығы жіті бақыланып отырады. Коронавирус індетін өршіп тұрған уақытында санитарлық нормаларды толығымен сақтап жұмыс істеп жатыр деп айта аламын. Мемлекеттің саясатымен толық келісемін. Бұл уақытта барлық санитарлық нормаларды сақтамасақ, одан да қиын жағдайлар болуы мүмкін деп ойлаймын. Май өнімдерін шығаратын зауытта да қызметкерлердің басым бөлігі қашықтан жұмыс істеуге ауыстырылған. Әлі де тек қызметкерлерден басқасын үйден қызмет көрсетуге алмастыруды жоспарлап отыр. Зауыттың 50-70%-дай мынау офиста қызмет істейтін қызметкерлер дистанциондық жұмыста ауыстырылды. Олардың айлықтары сол көлемінде сақталып қалды. Сағат 8-де жұмысқа келгеннен кейін кешкі 5-ке дейін зауыттың территориясынан жұмыстан шығуға болмайды. Сондай сол деңгейге шейін тәртіпті күшейттік. Бұл кәсіпорында антисептикалық залалсыздандыру құралдарымен қамтылыпты. Қызметкерлер медициналық бетперде киіп, арақашықты сақтай отырып жұмыс істеуге дағдыланған. Жұмыс ауқымы да қарқынды. Себебі кәсіпорын шығаратын металл бұйымдардың 30 түрі еліміздің барлық өңіріне жөнелтіледі. Төтенше жағдай Қазақстан бойынша жарияланғаннан бастап біздің компаниямыздан шараларымызды қатан түрде қолға алудамыз. Себебі қазіргі уақытта мына үндетіміз өте кең тарап жатыр. Бізде жалпы жұмыскерден 78 адам бүгінгі таңда жұмысын істеп жатырмыз. Бірде бір адамдың біз жұмыс орын біз азайтқамыз жоқпыз. Біз бас сұққан кәсіпорындардың карантин жағдайында жұмыс істеуге төселгенін байқадық. Бірінші кезекте қызметкерлер арасында белгілі бір алшақтық сақталуына мән берілген. Залалсыздандыру құрылғылары мен қондырғыларда төтенше жағдай талаптарына сай екенін көрдік. Қуан Нұрақын, Тасқын Табарак, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан.